Аймақ басшысы жеңіл өнеркәсіппен айналысатын ақтөбеліктермен кездесті. Облыстың өнеркәсіптік өндірісінде жеңіл өнеркәсіптің үлесі 0,3%. Дегенмен жыл сайын көрсеткіштер өсіп келеді. Мәселен, 2021 жылы тоқыма бұйымдарын өндірудегі қаржы көлемі 2 миллиард теңгеден асты. Бұл алдыңғы жылмен салыстырғанда шамамен 3 есеге көп. Жиһаз, былғары өндіру көрсеткіштері де ұлғайды. Жеңіл өнеркәсіпті дамытуға ауыл аманаты жобасының да әсері үлкен. Ауыл аманаты арқылы қаржылай қолдау алып, тігін өнеркәсібін қолға алғандарды көрдім. Жоба іс бастаймын деген ауыл азаматтарының бәріне мүмкіндік береді. Бастысы өтінім беруші ауылдық жерде кәсіп ашу керек. Біз бұл жоба арқылы әрі кәсіп түрлерін көбейтеміз, әрі ауылды көркейтеміз. Қатар аймақ басшысы өңірдегі арнайы киім тігетін ірі фабрикалардың жұмысымен танысты. Жергілікті өндірушілердің киімдеріне күннен күнге сұраныс артып келеді.